Hi guys, сәлем достар, олай болса магистратура кеп қалады деген сұрақтарға тоқталып кетейік. Мына сұрақтасты күткеніміз өткен сабақта соны жасап жіберейік. Some people don't like place from novels. Алынған, ғанген, қанкен деген үшінші форма қоямыз деп айттық. Taken from novels. Yeah? Яғни, неден повестерден алынған қойылымдарды кейбір адамдар жақсы көрмейді деген сөз. Келесі, she doesn't want... ұсталып қалғанын әрекет адамға жасалса, не керек бізге биетістігі төбелетсе керек. She doesn't want to be caught in the rain. Жаңбырын астына қалып қойғанды қаламайды дейді. I wrote him a friendly letter, him for his help. Мен оған хат жаздым, рахмет айтып, thanking him for his help. Көмегіне рахмет айтып, хат жаздым дейді. Яғни қатты лақтырылып, қатты күшпен лақтырып, тас келесі жағаға жетті дейді. Қалай болады ол? Being thrown with great force, the stone reached the opposite bank. Yeah? Less stones into the water go to the bottom. То есть, лақтырылған тастар судың астына түсті дейді. Bottom деген ең асты ғой. Stones thrown into water, лақтырылған. It's easy to catch up with him, he is walking slowly. Оған жетіп алу оңай дейді. Catch up with somebody деген жетіп алу, ол жай жүріп барады дейді. Әркелді олай болса, мынау 38 сұрақтың жауабы қайсысы болды, өздеріңіз комментарияға жазып кетіңіз. Әйбесе дейді деп, мен тексеретін боламын. Видео ұнаған болса лайк басып, міндетті түрде тіркеліп кетіңіздер. Осы видеоны бір 5-6 мың адам қарайды екен, соның ішінде барлығымыз тіркелсек, нұр үстіне нұр болады. Және де ағылшыныңыз нөлден бастап дамытқыңыз келсе, біздің курсқа жазылыңыздар. Бағасы қолжетімді, 2 айда ағылшынша кем дегенде мен сияқты сайрап шығасыздар.